Сырт айдындағы тағы бір жеңіліс. Құрлықтық хоккей лигасы аясында Барыс клубы 6-2 есебімен жергілікті Динамо ойыншыларына есе жіберді. Евгений Корешков командасынан Мартин Сен-Пьер және Китон Элерби тура соққылармен көзге түссе, айдын иелерінен Мэтт Эллисон қатарынан екінші матчта хэт-трик орындап жанкүйерлер қошеметіне бөленді. Сондай-ақ Гаврус Чихура және Чичу шайба авторлары атанды. Бұл Барыстың биылғы маусымдағы 13-ші жеңілісі. 18 матчтан кейін небары 19 ұпай еншілеген елордалықтар турнир кестесін 25-ші сатысына төмендеді. Енді астаналық клуб қазан айын 8-ші жұлдызында металлургты қабылдайды.